6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Сәлем достар, эфирде өздеріңіздің сүйікті хабарларыңыз өнерлі өркен және мен Лаура Әбдіқадыр қызы. Міне достар, жаз мезгілінің екінші айының ортасына да жақындап қалдық. Енді көзді ашып жұмғанша жаз мезгілі аяқталып, біздің оқу жылының басталар тұсы да жақын қалды, я достар. Қалай жазда жақсы демалып жатырмыз ба? Ой, қандай керемет, я күн ыстық. Ауа райы сондай тамаша, салқын су, бассейн, ауылға барып, құмға ойнап, топыраққа аунап демалып жатқан болармыз, достар. Ендеше, біздің бағдарламамызды асыға тосып күтіп отырған бағдарлама. Біздің бағдарламаның достарына біз өзіміздің кішкентай достарымыздың бұлдыраған тәтті тілімен айтқан тәп-тәтті айдарын ұсынып алайық. Тәп-тәттіден кейін біздің студиямызға келген қонақпен сұхбатымыз жалғасатын болады. Арнадан ауыспаңыздар, достар. Жаз келді жадырап, балалар ойнайды. Далада сырса бойында тоймайды. Көк шығып айнала, құлпырып күндермен жүзі жайнайды. Құстар кеп сайрайды. Бала, бала, баламыз, бақшамызға барамыз, күні бойы қызыққан, батамызда қаламыз. Жаз күтуі қамайды, қыстың сүсі, масатты қыпылап, жеудің сүсі, сан-сануы адам сат. Аталасы, атанада есіл күннің көсі, жие бостап, қой бостап, қуада су, көбелер менен, құс менен, сайда дұрду, көмен ағас майшысып, қалағанда сыпты қақып, ағады су. Достар, бірге жүреміз, бірге өнеміз, күлеміз, бірге балық алаймыз. Міне біздер қандаймыз. Жаз келді алақай, өнеміз далағай, қамалы отырмай, жүріндер балақай. Жаз келді жадырап, ойын сауық қуатын, құратын, далаларға, тауларға саяхатқа шығатын. Мен гүлдерді шынмаймын, торғайларды қумаймын, айтқан сізді тыңдаймын, анашымды сыйлаймын. Тазды ыстық сүйемін, саяндап сүйемін. Суына сұмыламын, күне түйемін. Бір дегенім бірік, бірге ойнап күлді, бір үйдегі көп бала бір көлдікке міндік қой. Ақпыз, қара, сарымыз, ағайымыз, бәріміз, достық жайлы аңшырқап, шырқат аяқ кәнеміз, жүзімізге қараңыз, балбұл жанған баламыз, бізге қымбат күн шуақ, бізге қымбат анамыз. Бала бақша, бала бақша, шаңырағы шаттықтың, бала бақша, қорғанышы болған сәби жастықтың, қуанамыз сыйлаймыз, қуаныштың мүңгілін, бақшамызбен қимай біз, қоштасатын күн бүгін. Біз әдепті баламыз, біз ақтан тілді аламыз, үлкенге зор біліп, біз әдепті баламыз. Сайқалап, шапылап, қопалап, қалдап, толатын көстартып, шаш елдік шаш жақты. Бала бақша базари, көше дейі ажарлы, шаттығы бар сияқты, өзімейім сияқты, қанда қажа күм бұғы, күміз күлкен жан жаған, күлім дейін әр бала, әр әтәдір шаттыға. Еміз, өсті ақыл ойымыз, қуанышқа ортаппыз, құтты болсын тойымыз. Сәлеметсіздер, мен қадірменді қонақтар, білімлеріне сұсындатқан тәрбешілер, аяулы аналар. Біз бүгін есеп қарылға ашпай қанат жай, білім тегізіне, яғни мектеп табалдырған аттыға алу отырмыз. Yeah.
жаңа гана тыңдаган, орындалган әннен кейін бүгін студиямызға қандай қонақ келген өздеріңнің іштеріңде сезіп отырған болар, я? Ендеше біздің студиямызға келген өнерлі өреніміз міне отыр, келіп жайғасты. Қош келдің студиямызға. Қош көрдік. Аты жөнің кім, өзіңді таныстырып өтсең? Менің атым Нұртілеу. Нұртілеу, тегің қандай, фамилияң кім? Менің фамилиям Қуанышбек. Нұртілеу. Қуанышбек Нұртілеу Нұрланұлы. Қай мектепте оқиды екен Нұртілеу? Мен Абай атындағы номер 26 мектепте оқимын. Қаншасы сыныпқа көштің? 3-ші сыныпқа көштім. Оқу үздігі ма? Иә. Ой, қандай тамаша. Қалай жазғы демалыс қалай өтіп жатыр? Бізде жақсы өтіп жатыр. Әр қалаға барып келдік. Барлық қалаға барып қыдырып қайттың, иә? Барлығы емес, енді ауылдарға, Алматы қаласына. Қандай керемет. Әйтеуір жазғы демалыс керемет өтіп жатыр ғой сен үшін, иә? Бассейнге барып шомылдың ба, өзендерге? Иә. Ауылға бардың ба? Әлі барған жоқпын. Сен негіз өзіңнің ауылың бар ма? Ата, апа тұратын? Қай ауыл? Бірақ ата жем ояқта тұрмайды. Осы Тараз қаласында тұрады. Бірақ ауылда туысқандар бар, иә? Оларға қыдырып барамыз ғой. Иә, барамыз. Қай ауыл? Ақкөл. Ох, тамаша. Ақкөл ауылында көл бар, иә? Меніңше Ақкөл деген көл сол ауылда орналасқан. Ол көлдің балығы қандай керемет. Иә, ояқта балықтар көп болады. Ауылға барғанда балық жейсің ғой? Иә. Жалпы балық аулауға барып кедің әкеңмен? Иә. Біздің әкелеріміз өз балық аулап демалғанды жақсы көреді ғой. Мен папам сояқта Ақкөл ауылында балықтар көп аулаған сояқта тұратын кезі. Кезінде, иә? Иә. Сояқта тұратын кезінде әкең балықтарды көп аулаған, иә? Қандай керемет. Жалпы балықты жақсы көресің бе өзің? Иә. Қандай балықтардың түрлерін білесің? Сазан. Карас деген болады. Ол мен жақсы нем. Жақсы көретін балығың, иә? Ол балықтардың ішіндегі ең дәмді балық. Иә. Қандай керемет бүгін. Ал мектепте қалай оқу үлгерімің? Мен де жақсы 4-5-ке шықтым. Грамота алдық қой? Иә. Қандай тамаша. Байқауымша сен ән айтады екенсің, иә? Иә. Қосымша ән сабағынан, яғни вокалдық үйірмелерге барады екенсің. Иә, барам. Мектепте де көбінесе ән айтып жұлдыз болып жүресің ғой? Иә. О, бәрі саған қызығатын шығар? Қандай конкурстарға, жарыстарға барды екен Нұртілеу? Қазақстан Республикасының 30 жылдығына орай жанды дауыста 1-ші орын алғанмын. Қандай тамаша. Қандай өлеңді орындадың жанды дауыста сол кезде? Батырлар ұраны деген өлеңді. Нұртілеу, жалпы саған ән айтуды кім үйретті? Мен өзім 5 жасымнан өзім телевизордан көріп, өзім соған қызыға бастадым. Сосын ән айтып, андай микрофон болмайды ғой бізде. Телевизордан пультмен айтатын. Телевизордың пультін қолға ұстап алып, микрофон қылып, жаңағындай YouTube-тан қойып алып, караокелерді орындап үйрендің ғой, иә? Сосын сенің осындай ән айтатыныңды көріп, анаң алып барды ма вокалдық үйірмеге? Иә, анам алып барды. Қазір қандай вокалдық үйірмеге қатысып жатырсың? Қандай мұғалімдерден сабақ аласың? Жалпы ұстазың кім? Ақтөре орынбасарұлы. Сол кісі саған вокалдан сабақ беріп, қазір баулып жатыр, иә, сені осы әнге. Мен қазір вокалдан үйреніп жатқан мектебім Қарақат мектеп студиясы. Сол мектеп студиясында. Қазір қанша ән білесің жалпы? Сенің қоржыныңда қанша әндер бар? 7-8 сондай. 7-8 әнді білесің, иә? Осы сен сияқты кішкентай балалар мынау қазір тойдың сезоны, бүкіл елдің барлығы тойға барады, тойларда жалпы өлең айтасың ба? Иә, айтып тұрамын. Ата-анаңмен бірге барып? Енді ата-анаммен барып тұрамын, өзім де, бірақ менің ағамның тамада несі бар? Досы. Досы бар. Сонымен де шығып жүрмін қазір. Тойларға шығып өлең айтып жүрсің, иә? Ой, қандай тамаша.
тойларга чыгып өлең айтып өзі табыс тауып жүрген балаңыздың бірі екен. Енді Нұртілеу біздің хабарымызға келген қонақтармен біз ойын ойнайтын дәстүріміз бар. Енді сол ойынды сенмен ойнасақ, ол ойынның шарты бойынша мен жаңылтпаш айтам, сен соны қайталап беруің керек. Ал екіншісінде жұмбақ айтам, соны табуың керек. Сенің тапқырлығыңды, есте сақтау қабілетінің қаншалықты жоғары екенін біз осы ойын барысында байқайтын боламыз. Дайынсың ба? Дайынмын. Ондай болса мұқият тыңда. Есет атам, ет асатар, ет асатар, бес асатар. Ет асатар, ет асатар, бес асатар. Тағы бір қайталап берейін. Есет атам, ет асатар, ет асатар, бес асатар. Есет ата, ет асатар, бес асатса. Есет атам, ет асатса, бес асатар. Кішкене жайырақ айтайын. Ет асата, ет асатса. Есет атам, ет асатар, ет асатса, бес асатар. Есет атам, ет асатар, ет асатар. Ет асатса? Бес асатар. Тамаша. Жаман емес жалпы бір айтқанда қағып алатын қабілетің бар екен. Оны байқадық. Енді тапқырлығыңды сынап көрейік. Мұқияттыңда өзі арық, басы жарық, жүрген жері көп әріп. Бұл жұмбақтың жауабы не екен? Қалам. Сап. Қалам сап? Қалам сап. Міні. Дұрыс. Ал екінші жұмбағымды да жасырайын. Қабат-қабат қаттама, ақылың болса аттама. Қабат. Міні, тамаша. Мектепте өткенсің ол деме? Қандай тамаша. Жалпы мектепте қай сабақтарды жақсы көресің? Мен қазақ тілін өте ұнатамын. Ояқта ереже жаттап, қазақ тілден бір сөздерді білмей атсаң үйретеді сояқты. Тіл байлығыңды дамытады, е? Өлеңдер жаттайсың ақындардың. Иә. Әдебиет сабағында ұнатасың ба? Әдебиет сабағында ұнатам. Мектепте сен ұнатпайтын қандай пән? Қай пәнді ұнатпайсың? Жалпы егер саған осы пәнді оқымай ақ қойсаң болады деген мүмкіндік туса, қай пәнді оқымай қояр едің? Мысалы, ғайыптан тайып, сондай мүмкіндік балаға берілетін болса. Нұртілеу, мына пәндер сабақтың пәндері. Осының ішінен өзің таңдаған пәндеріңді оқы, саған ұнамаған пәнді оқымауға болады деп, саған мүмкіндік берсе. Қай пәнді оқымай қояр едің? Мен орыс тілін оқымай деген, екен маған математика керек, или маған есептер түсетін болса. Мен мүмкін әнші емес, мүмкін болашақта бизнесмен болуым керек. Оған да математика керек. Математика, информатика керек. Соның ішінде саған болашақта әнші емес басқа мамандық таңдасаң, орыс тілі керек болмауы мүмкін дейсің ғой, иә? Орыс тілді оқымай қиын ба орыс тілі? Жалпы? Жаман емес, орташа. Орташа. Тілің келе ме орыс тілдегі сөздерге? Кішкене қиналасың ба? Иә, кішкене қиналасың. Неліктен ол сабақты оқығың келмейді? Әлде мұғалім онша емес па? Мұғалім қатал. Қатал ма? Жалпы мектепте қандай ұстаздарды жақсы көресің? Енді қазір сен бастауыш сыныпта оқисың, өзіңнің алғашқы ұстазың бар, иә? Есімі кім ол алғашқы ұстазыңның? Гүлбану есімі. Гүлбану апайыңа біздің хабарды пайдаланып, сол апайыңа, өзіңнің достарыңа сәлеміңді жолдап, міне жаз бойы оларды көрген жоқсың. Соларға сәлем жолдауға мүмкіндік бар. Гүлбану апай, мен сіздерге сәлем жолдаймын, сыныптастарыма және басқа мұғалімдерге де сәлем жолдаймын. Міне қандай тамаша. Гүлбану апай, сіздің шәкіртіңіз және Нұртілеудің сыныптас достары барлықтарыңызға Нұртілеу жалынды сәлемін жолдап жатыр, өзінің сағынышын жеткізіп жатыр. Нұртілеу, жалпы ата апаң бар ма? Аты жөні кім олардың? Менің атам өкінішке орай дүниеден өткен, ал әжем, оның аты Алпамысына Айткүл.
Әжен жақсы көре ма сені? Иә. Қатты жақсы көрсең де еркелете ме? Иә. Үйде әже болған қандай тамаша, иә? Иә. Әже болса бүкіл жылы жұмсақ тәттілердің барлығын немересіне береді. Ата-анасынан қорғайды, сөзін сөйлейді ғой. Иә. Папаң мен мамаң ұрсып атса, ол екеуіне ұрсып бере ме? Мен балама тиіспе деп. Иә. Қандай тамаша, әжесі сондай жақсы, мейірімді әже екен. Нұртілеудің. Енді Нұртілеу, біздің хабарға келген қонақтар, біз сол келген қонақтардан қонаққа де сұраймыз. Олардың тартуы болады. Біреуі өлең оқып береді, немесе біреусі ән айтып өз өнерлерін көрсетеді. Сенің біздің хабарға алып келген қандай өнерің бар? Мен осы хабарламаға өлең айту, ән айтуға келдім, иә. Ендеше достар, бәріміз бірге отырып Нұртілеудің әнін тыңдайық. Ал Нұртілеу, саған шығармашылық табыс тілеймін. Хабарымызға қатысып, біздің қойылған сұрақтарымыздың барлығына керемет жауап бергенің үшін саған алғыс білдіремін. Өзің армандаған мамандығыңның иесі бол, әнші болғың келсе, қазақтың бүкіл қазақ танитын, қазақ халқына ғана емес, мынау алшақын шетелдерге де танымал өнерпаздардың біріне айналғайсың деп тілейміз. Ал құрметті тыңдарман, құрметті біздің достарымыз, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен хабар арасында бірге болған Лаура Әбдіқадыр қызы. Ал мен сендермен келесі аптаға дейін қоштасамын. Сау болыңдар, достар! Allah'a